Assalomu alaykum. Elimizning bas tarnasining tikli efirinde qo'rqinchli jangaliqlar studiyada Bauran Mixbekov. Biylgı 3 ayda el ekonomikası 3% östi. Bul jüzege asıp jatqan memleketlik bağdarlamalardың jemisi. Jumıs jalgasu kerek jäne jıl soñına deyin körsetkiş artuu şart. Ақордада премьер-министрді қабылдау кезінде Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Бақытжан Сағынтаев елбасы жолдауы мен салалық бағдарламалардың орындалу барысы жайлы есеп берді. Президент болашаққа бағдар, рухани жаңғыру атты мақаласында айқындалған міндеттерді іске асырудың маңыздылығына тоқталды. Үкіметтің алдында көптеген шаруалар тұр. Бұрынғы қабылдаған бағдарламалар, әсіресе мына индустриялық бағдарлама, нұрлы жер бағдарламасы өте үлкен жұмыстарды талап етеді. 100 қадам дегеніміз бар, 5 салалы реформамыз бар. Соның барлығы ішінде қапталып ұмытып кетпеу үшін үкіметтің аппараты қадағалап қарап отыру керек. Оның үстіне жаңадан жаңаға жарияланған рухани жаңару деген бағдарлама қазір мен аппаратқа тапсырма бердім. Жоспар дайындалып жатыр. Қалай істеу керек. Оның ішінде қаражат шығаратын мәселелері де бар, бірақ та көпшілігі бюджетке салмақ салмай шешуге болады. Мысалы, туған жер деген бағдарламаны әкімшіліктерге комиссияның ішіне, ұлттық комиссия жасаймыз да, комиссияның ішіне кіргіземіз, ол жергілікті жерде де болу керек. Кітап аудару мәселесі ол шешілген өзі сол. Қазіргі бөлінген қаражат сол арқылы біздің кітаптарымызды сыртқа шығу мәселесін шешіп, бірақ та керек мәселелер болады оның ішінде әрине. Латын қарпіне көшу мәселесіне ғалымдар жұмыс істеп жатыр. Осы арада күнде-күнде мен көптеген хаттар мен телеграммалар алып жатырмын. Барлық творчестволық ұжымдардан, театрлардан, жазушылардан, мектептерден, жоғарғы оқу орындарынан барлығы қолдағанын айтып жатыр. Үлкен үміт халықтың ойына себілді, үлкен болашақта деген сенім халықтың барлық ой жүйесін тебірентіп, мына ұлттың басын біріктіріп болашаққа қарай жүру мәселесі. Сондықтан үкімет жағынан көп шаруа істеуге тура келеді. Егер де рухани жаңғыру болмайтын болса, мүмкін емес. Өйткені рухани жаңғыру ол әрбір азаматтың оның білімі. Ол егер оның денсаулығы дұрыс болмайтын болса, оның рухани байлығы төмен болатын болса, оның ұлтшылдығы, оның өзінің еліне деген көзқарасы, азаматтық борышы басқа болатын болса, онда жаңағы айтылған технологиялық жаңғыруды жеткізуді қиын болар еді. Сол себептен. Вот енді соны іске асыру мәселесі алдымызда тұр. Негізгі сол іске асыру мәселесі. Не жасау керек екені айтылды. Енді іске асыруда бүкіл халықты осыған қуаттастыру керек. Біздің зиялы қауымды дағы, жастарды да, басқа ұйымдарды да барлығын. По итогам первого квартала наша экономика выросла на 3%. Это хороший показатель. Это результат осуществления наших программ, как индустриальной программы, так и инновационной программы, аграрной программы, которые мы сейчас осуществляем. Это очень важно. Нам надо в этом направлении работать и обязательно удержать, а при возможности увеличить эти показатели к концу года. Я думаю, что предпосылки для этого есть, чтобы нам в общей суматохе не забыть вопросы, касающиеся послания этого года, третьей модернизации и продолжения индустриальной программы, программы инфраструктурных развития Казахстана. Это все дает нам хорошие показатели. А вот модернизация создания, моя статья, она продумана много лет, не просто так. И наша задача сейчас осуществить то, что мы сказали, практической работе приступить. Поэтому будет создана специальная комиссия моим указом. Подключены будут местные органы, правительство, аппарат президента. Начнем осуществлять постепенно все направления, о котором там говорилось. Год идет, первый квартал закончился. Мероприятий в этом году много. Это Экспо, это будет Шанхайская организация сотрудничества. Много других вопросов, чтобы не забыть главное наше направление. То есть все, что принято, сказано, должно быть выполнено. И в связи с новыми изменениями Конституции на правительство возлагается очень большая ответственность. Поэтому я хотел бы, чтобы четко сработали, будем помогать, поддерживать в этой работе.
Сондай-ақ бүгін Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаммедті қабылдады. Кездесуде елбасы партияның өткен жылғы жұмыс қорытындысымен танысып, алдағы жоспарларын тыңдады. Мұхтар Құл-Мұхаммед ел дамуының басым бағыттары бойынша халықты ақпараттандыру мәселесі жайлы есеп берді. Мәліметінше, партия құрылымдарына базынасын айтып келетін тұрғындар қатары 30% артқан. Былтыр 283 мың өтініш келіп түссе, соның 92% бойынша оң шешім шыққан. Биыл елбасымыз Қазақстан халқына өзінің үш үлкен тарихи бастамасын жасады. Оның алғашқысы бойынша еліміздің саяси жүйесіне модернизация жасалып жатса, екінші жолдау бойынша бүкіл ұлттық экономика технологиялық инновациялық жүйеге көшірілуде. Ал елбасының жақында жарияланған мақаласы бойынша еліміздің рухани қайта түлеу өркендеуі басталды. Осы үшеуі бірігіп қазақ ұлтының Ренессанстық стратегиясын құрайды. Біздің мақсатымыз елбасының асыл сөздерін әр қазаққа жеткізу болып табылады. Бұдан кейін мемлекет басшысы Халықаралық Түркі Академиясының президентімен кездесті. Дархан Қыдырәлі ұйым қызметінің қорытындылары мен президент тапсырмаларының орындалуы жөнінде есеп берді. Және болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы шеңберінде академия қолға алатын шаралар туралы баяндады. Сонымен бірге Біріккен ұлттар ұйымы штаб пәтерінде болған халықаралық симпозиум мен Ұлы дала гуманитарлық форумының нәтижелеріне тоқталды. Мемлекет басшысына Халықаралық Түркі Академиясында атқарып жатқан істер жөнінде баяндап бердік. Егемен Қазақстан газетінде жарық көрген болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы төңірегіндегі жоспарларымызды мәлімдедік. Сонымен қатар Егемен Қазақстан газетінде атқарылып жатқан істерді мәлімдеп кеңінен баяндадық. Елбасы атқарылып жатқан істерді оң бағалап өзінің тапсырмаларын берді. Бүгін Астанада ұлттық штаттық командалар және спорт резерві дирекциясының мамандары елбасы мақаласын талқылады. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты еңбегінде президент қазақ халқының туған жерге туыңды тік деген нақыл сөзін келтіреді. Көк туымызда көкке желбірету әрқайсымыздың арманымыз дейді жиналғандар. Біздің енді спортшыларымыз әрине әрқашанда біздің Қазақстанымыздың туын, Қазақстанымызды елге, бүкіл әлемге көрсетіп жүр. Оның ішінде мынау патриотизм дейді. Патриотизмді әрбір спортшымыз ол өзі ішінен, жүрегінен біле-біледі. Өйткені әр спортшы өзінің Қазақстанын, өзінің мемлекетін бүкіл әлемге танытқысы келеді. Сол үшін еңбек етеді. Ал елбасының тарих туралы ой толғамдары ұлттық құндылықтарымыз бен киелі жерлерімізді дәріптеудің құралына айналуы тиіс. Бұл керіскелік жұрттың ортақ ойы. Солтүстік Қазақстан облысы тарихқа тұнып тұрған өлке. Айыртау ауданындағы Ботай мәдениеті, Ағынтай мен Қарасай батырлардың кесенесі, Шохан Уәлихановтың мұражайы және оның әжесі Айғанымның үй-жайы. Тізе берсеңіз, тізім үлкен. Аймақ тарихшылары бұл жерлер қазақстандықтардың қазыналы да қастерлі орындарына айналуы тиіс дейді. Осы жерде 100 жаңа есім атты бағдарлама, туған жер деген бағдарлама, 100 жаңа оқулық деген бағдарламалар іске асырылады. Сол бағдарламалардың аясында біз төл мәдениетімізге, төл тарихымызға, өзіміздің рухани жаңғыртылуымызға, еліміздің болашағына көп назар аударып, соны дамытуға барлық мүмкіндіктерді кеңінен қолданамыз. ...2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап ел ішіндегі 1066 ауылдың өз бюджеті болады. Бүгін мәжілісте өткен Нұр Отан партиясы фракциясының жиынында ұлттық экономика министрі осылай деді. Тимур Сүлейменов дербес бюджетті дұрыс игеріп, коммуналдық мүліктен жұмыс жүргізу үшін экономикалық қаржылық білімі бар мамандардың қажеттігін атап өтті. Жергілікті өзін-өзі басқаруды енгізу үшін ауылдық жерлердегі интернет жылдамдығын арттыру көзделіп отыр. Биылғы 1-ші маусымға дейін ауылдық округтердегі жылжымайтын және жылжымалы мүліктердің тіркелмеген нысандары анықталады. Дербес бюджетті дұрыс игеру үшін ауыл әкімдерінің қаржылық сауатын арттыруда жоспарда бар.
Бүгін Корея Республикасында президенттік сайлау науқаны басталды. Саяси додаға 15 кандидаттың қатысатыны белгілі болды. Олар алдағы 22 күн бойы үгіт-насихат жұмыстарын жүргізеді. Ел ықыласы алған басты үміткерлер мәлім. Алдын ала жүргізілген әлеуметтік сауалнама нәтижелері Демократиялық партияның басшысы Мун Чжэ Инді тұрғындардың 40% қолдайтындығын көрсетті. Ал Халықтық партия атынан сайлауға түскен Ан Чхоль Су сайлаушылардың 37% дауысын жинауы мүмкін. Жоспар бойынша елдегі кезектен тыс президенттік сайлау 9 мамырда өтеді. Ал Түркияда конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу бойынша өткен жалпы халықтық референдумның алдын ала нәтижесі шықты. Мемлекеттік Анадолу ақпараттық агенттігі таратқан мәліметке сүйенсек, саяси науқанға сайлаушылардың 85,2% қатысып, оның 51,4% конституциялық реформаны жақтап дауыс берген. Бұл саяси науқанның барысын бізге осы елдегі тілшіміз Ержан Жүніс айтып береді. Ол бізбен тікелей байланысқа шықты. Ержан, қайырлы кеш. Білімше елдегі оппозициялық партиялар референдум қорытындысымен келіспей жатыр. Шағымдар қандай? Қайырлы кеш, бауыржан. Оппозициялық партиялар референдумның бұлай аяқталатынына бұлай өтетініне шын айтсақ ойламады. Олардың айтуынша сайлаушылардың кем дегенде 50% конституцияға өзгерту енгізуге қарсылық білдірген. Республикалық халық партиясының төрағасы Кемаль Кылычдароглу бұл сайлау бюллетендерде мөр басылмағаны үшін орталық сайлау комиссиясына шағым түсірді. Олардың жоғары сайлау комиссиясына шағым түсірді. Қазір бұл мәселе төңірегінде қызу талқылау жүргізілуде. Бұл жағдай референдум қорытындысына қаншалықты әсер етеді? Орталық сайлау комиссиясы бұл шешім заңға томпақ емес пе деген сұрақтарға іздеу қарастырылып жатыр. Қарапайым халықты толғандырып отқан осы мәселелерді білу үшін Стамбул университеті заң факультетінің профессоры Ферман Демирколдың пікірін сұрап білген болатынбыз. Комиссия мүшелерінің салғырттығынан кейбір бюллетендерге мөр басылмағаны анықталды. Алайда бұл референдум қорытындысына әсер ететіндей жағдай емес. Өйткені бюллетендер сырттан келген жоқ, жоғары сайлау кеңес таратқан. Мұнда ең маңыздысы халықтың сайлау учаскелеріне келіп дауыс беруі. Елдің таңдауына құрметпен қарауымыз қажет. Ержан, Түркия тазағына енгізілетін өзгерістердің өзегі елдің президенттік басқару жүйесіне көшуі. Жаңартылған конституция президент құзыретін қаншалықты кеңейтеді? Конституцияның 18 бабына өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Оның аясында мемлекет басшысының құзыреті барынша кеңейтіліп отыр. Атап айтқанда жаңашылдық президентке жарлық шығаруға, парламент құрамын жасақтауға, үкіметтік құрамын жасақтауға және саяси мансабын партияға жалғастыруға, онымен қоса елде қажет тапқан жағдайда төтенше жағдай жариялауға мүмкіндік береді. 75 жасқа келдім, талай қиындықтар басымыздан өтті. Күні кеше дәріханадан дәрі-дәрмек алуға ұзын сонар кезекте тұратын. Елдің әлеуметтік жағдайы мүшкіл еді. Ал қазір мемлекетіміз етек жеңін жиып, жыл сайын өсіп өркендеп келеді. Сондықтан біз ел тізгінін мықты көшбасшымызға сеніп тапсырдық. Жоғары сайлау комиссиясының төрағасы Сави Гювен референдумның ресми нәтижесі келіп түскен арыз шағымдар қарастырылып болған соң 10-12 күн аралығында жарияланатындығын атап өтті. Бұл ретте біз Түркпа, яғни түрк тілдес мемлекеттердің парламенттік ассамблеясы тарапынан келген халықаралық байқаушылардың осы референдумның барлық талаптарға сай өткендігі жөнінде мәліметін жариялады. Оны да сіздермен бөліскенді жөн санап отырмыз. Дәл қазір осы сағатқа келіп түскен ақпараттар біздегі мінекей осындай. Бауыржан, рахмет. Бізбен Түркиядан тікелей қосылған әріптесім Ержан Жүніс.
Ел жаңалықтары. Ақтөбеде төтенше жағдай жарияланды. Қала саяжайларында 600-ге жуық үй су астында қалған. Ақтөбе, Қарғалы және Сазды су қоймаларының лық толуына байланысты құзырлы мекемелер оларды кезек-кезегімен ашуға мәжбүр болған. Демалыс күндері Қарғалы, Елек, Сазды, Жіңішке және Бұтақ өзендері арнасынан асты. Сол маңдағы тұрғындар қауіпсіз жерге көшірілген. 500-ден астамы 4 уақытша қабылдау бекетіне жеткізілді. Айта кетейік, қазір қалалық әкімдік өкілдері зардап шеккен халыққа көмек қолын созу үшін жылу жинауға кірісті. Ал апаттан келтірілген шығынды арнайы комиссия анықтайтын болады. Biz su gelip de oylağanız yok. Su tez gelip, nağılıp, ülger almaya kaldık, iştenirdi. Sonra gelin, o şerge geldik, o şerge biz ertenine kelim bulsan, tört balamenin talazağız. Su taskanı kezeğine biz 100% dayın bulduk. Bir de bir adam suğa getip kaytısı bulan yok. Ең бірінші біздің жетістігіміз сол деп санау керек. Су тасқыны кезеңі басталғалы бері 1174 адам эвакуацияланды, 69 адам құтқарылды. Солтүстік Қазақстан облысына қарасты Ғабит Мүсірепов ауданында да төтенше жағдай жарияланды. Ондағы 3 бірдей елді мекенде ерген қар су басқан. Құтқарушылар 700-ге жуық адамды эвакуациялады. Әсіресе Рузаевка селосында жапа шеккендер көп. Онда 186 үйге қызыл су кіріп, 100-ден астам мал қырылды. Аудандағы ахуалды әріптесім Самат Қайырденұлы кеңірек баяндайды. Еріген қар суы аймақта Жембарақ және Шарық өзендеріне келіп құйған. Салдарынан екеуі де ернеуінен асып, кешелі бері тұрғындардың берекесін қашыруда. Қызыл су небәрі 4-5 сағаттың ішінде ауылға жайылып үлгерген. Осыған байланысты тұрғындарға үдере көшуге тура келді. Қызыл су таңғы 8-лерде келе бастаған, ұйқыда жатқан тұрғындар шошып оянғандарын айтып жатыр. Шарық өзенінен тасыған судың биіктігі тіпті 9 метрге дейін жеткен. Салдарынан мындай мұздақтар баспаналарды қиратып тастаған. Рузаевка селосында 1300-ден астам үй болса, қызыл су оның 186-сына кірген. Тасқынның екпіні қатты болғаны соншалық, 7 үйдің тас талқаны шығыпты. Еле успели выйти и все. Тасқын орын алғанда үйден қалай шыққанымызды білмей қалдық. Қолымызда не қаражатымыз, не құжатымыз жоқ. Баспанам жөндеуге де келмейді. Әзірге туыстарымызды паналап отырмыз. Енді не боларын білмеймін. Нұрғазиндер отбасы жаңа баспананы осыдан жарты жыл бұрын сатып алған. 3 миллион теңгеге несие рәсімдеп, күрделі жөндеу жұмыстарын да жүргізіпті. Бірақ бәрі зая кетті дейді отанасы. И нас уже выносили на руках отсюда. Бізді құтқарушылар үйден көтеріп шығарды. 20 минуттың ішінде үйіміз суға толып кетті. Мұндай апат болады деп ешкім де ойламады. Не істерімізді білмейміз енді. Туыстарымыздың да баспаналары суда тұр. Ауыл жұрты кешеден бері электр жарығынсыз отыр. Құтқарушылар күні-түні жұмыс істеуде. Екі бірдей эвакуация бекетіне 600-ге жуық адам шоғырландырылды. Создается комиссия. Ауданда төтенше жағдай жарияланды. Арнайы комиссия құрылып жатыр. Олар шығын көлемін есептейтін болады. Зардап шеккен тұрғындарға өтемақы беріледі. Қазіргі таңда аталмыш ауданда Раисовка, Чистополе селоларында су басты. Төтенше жағдай қызметінің мамандары жағдайды қатаң бақылауда ұстап отыр. Самат Қайырденұлы, Руслан Әлиев, қорытынды жаңалықтар, солтүстік Қазақстан облысынан. Бізге қазір ғана келіп түскен ақпар бойынша осы өңірдің Айыртау ауданындағы Бабық Бұрлық өзені арнасынан асқан. Тасқын су өзенге жақын маңдағы Гусаковка және Константиновка ауылдарына жайылған. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бас маманы Евгений Журавлевтің айтуынша, екі елді мекендегі 28 үйді су басқан. Малжан аман. Жағдай жіті бақылауда, құтқарушылар 62 адамды көшіріп мектепке жайғастырды. Қазір оқиға орнында жедел әрекет ету тобы құрылып, су сору жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал Қарағанды облысының 3 бірдей ауданында төтенше жағдай жарияланды. Қарқаралы, Бұқаржау және Абай аудандарында тасқын судың қаупі әлі сейілмей тұр. Төтенше жағдай қызметінің хабарлауынша Топансу, Қызылжар, Сартөбе, Садовое, Чкалов елді мекендеріндегі 95 үйді шайып кеткен. Онда тұратын 1850 адам мен 5000-нан астам мал қауіпсіз жерге көшірілді. Республикалық және облыстық маңызы бар жолдардың кей тұстарында да су жүріп кеткен. Осыған орай өткен 2 тәулікте өңірдің біраз жолдары жабылды. Жалпы су тасқыны басталғаннан бері құтқарушылар 50 мыңға жуық құм салынған қап төсеп, 10 шақырымнан астам бөгет жасаған. Судың деңгейі түсіп отыр. Самарқандтан қазір сбросты кеше 900-ге түсірген, 1200-ден, одан бүгінгі күннен бастап 800 куб секундына түсіріп жатыр. Енді бұл су өте көп. Былтырғы жылмен есептесек, бір күнде, былтырғы жыл Самарқандқа бір күнде 10 миллион су келді десек,
биылғы жыл 90 миллион су кептір. Это енді былай қарасаңыздар, 9 есе көп су. Ақмола облысында да жағдай мәз емес. Аршалы, Атбасар және Астрахан аудандарына жайылған қызыл су енді Сандықта ауданына жетті. Кеше түнде аудан аумағын кесіп өтетін Жабай өзеніндегі су деңгейі күрт көтерілді. Өзенге жағалай қонған бірнеше елді мекендегі 300-ге жуық баспананы су басқан. Аймақтан Дамир Берікұлы сөз алады. Бұл Сандықта ауданының орталығы Балқашын ауылы. Бұл жердің өзінде 150-ден астам үй су астында қалған. Мұндағы көнегөз қариялардың айтуынша, елді мекенде соңғы су тасқыны осыдан жарты ғасыр бұрын болған екен. Бірақ ол кездің өзінде мұндай күшті болмаған. Ал қазір ауыл ішінен өзен ағып жатыр деуге болады. Қызыл судың қарқынының күштілігі соншалықты, ол кешетінде Смирнов көшесіндегі Екатерина Мищенконың үйін құлатып кетіпті. Қазір жас келіншек бала шағасы мен туыстарын паналап жүр. Айта кетейік, табиғат апатынан зардап шеккен баспаналардың көбісі осы Балқашын және Сандықта ауылдарында орналасқан. Су санаулы минуттарда үйімізге кіріп, деңгейі 1 метрге дейін көтерілді. Құнды деген заттарымызды ғана алып шығып үлгердік. Жиһаздарымыз су астында қалды. Үйдің бергі қабырғасы жарылған, ал арғы өзен жақ бетіндегісі тіпті опырылып түсті. Сандықтауда тұрып жатқаныма 70 жыл болды. Мұндай апатты бұрын-соңды көрген емеспін. Өзеннен көктемде су таситын, бірақ дәл мынадай емес. Кемпіріміз екеуміз кеше үйден әрең шықтық. Енді міне қазір уақытша туысымыздың үйінде жүрміз. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша су шайған баспаналардың барлығы қалыпқа келтіріледі. Қазір сол үшін шығын көлемі есептелуде. Айта кетейік, аталған ауданда тасқынға байланысты тағы 6 ауылдың аудан орталығымен байланысы үзілген. Оларға қазір азық түлік пен керекті дәрі-дәрмектер арнайы техникамен жеткізіліп жатыр. Енді шығынды осы аудан бойынша мынау туоларды осыған қазір жинап отырмыз штабта. Туалармен сөйлесіп отырмыз, мына крестьянский хозяйствалармен сөйлесіп отырмыз, предпринимательдермен сөйлесіп отырмыз, көмек жасаймыз, үкіметке хат жазып отырмыз, облысқа хат жазып отырмыз. Ауданда сондай-ақ қызыл судан зардап шеккендерге көмектесу үшін арнайы есепшот ашылды. Ал төтенше жағдайлар қызметі қазір осындағы Максимовка су қоймасын тасқыннан қорғап қалуға бар күштерін салып жатыр. Себебі ол бұзылса, көрші Атбасарда толықтай су басу мүмкін дейді мамандар. Қазірдің өзінде онда Жабай өзенінің жағасындағы дамба жарылып, 300-ге жуық үйді су шайған. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Евгений Шинкаренко, қорытынды жаңалықтар Ақмола облысынан. Өткен демалыс күндері қардың күрт еруі салдарынан Қостанай облысының бірнеше ауылдарын су басты. Әсіресе Қарасу және Әулегөл аудандарының елді мекендері көп жапа шекті. Қарамырза және Зеленовка ауылдарында 10 шақты үйді қызыл су шайып кеткен. Ал Әулегөл аудандағы Көктал кентінде 15 баспана су астында қалды. 50 шақты адам қауіпсіз жерге көшірілген. Қазір осы ауданның кейбір елді мекендерімен тіпті қатынасы үзілген. Мысалы, Диевка ауылына апаратын тас жолдың бірнеше тұсы опырылып түскен. Куәгерлердің айтуынша, шет жағында орналасқан 30-ға тарта үйді су басты. Үйлерге кіріп жатыр, малдар бәрі судың астында қалды бәрі. Үйлеріне, школда, адамдар школда тұрып жатыр. Соңғы 2 тәулікте жедел құтқару жұмыстарының нәтижесінде қызыл су басқан елді мекендерден 105 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Ол аумақтарда күні-түні кезекшілік ұйымдастырылған. Қазіргі кезде су деңгейі бірте-бірте төмендеп жатыр. Жалпы ел бойынша 1200-ге жуық үйді үй қызыл су астында қалған, 5000-ға жуық жан қауіпсіз жерге көшірілді. Бірер сағат бұрын орталық коммуникациялар қызметіне келіп есеп берген ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Ильин осында дерек келтірді. 900-дей адам қазір үйлеріне оралған, ал табиғи апат салдарынан үй-күйсіз қалған халықты баспанамен қамту мәселесі қаралып жатыр. Комиссия шешімімен материалдық шығындардың барлығы әр өңірде арнайы резервтегі қаражаттан өтелмек. Барлық өңірге бөлінген резерв көлемі 20 миллиард теңге. Ал Ақмола облысының Атбасар ауданындағы су бөгетінің бұзылу фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалады. Естеріңізге салайық, толассыз жауған жауын салдарынан бөгет су қысымына шыдас бере алмай бұзылып, 200-ден астам үй су астында қалған еді. Мамандар Жабай өзеніндегі су деңгейі де бір аптада төмендеуі ықтимал деп отыр. Үкіметтің тапсырмасымен биыл мемлекеттік және жекеменшік гидротехникалық құрылымдар тексерілді. Ал Атбасардағы дамбаның құрылысы өткен жылдың қараша айында аяқталған. Ішкі істер министрінің тапсырмасымен қылмыстық іс қозғалады. Жобаны жасаған мекеме өкілдері мердігерлерді жауапқа тартылатын болады. Атбасардағы жағдай қазір толық бақылауда.
Енді екі аптадан соң Керек өңірінде кеме жүзу маусымы ашылады. Қазір сала мамандары көліктерін сайлап, айдынға шығатын уақытты асыға күтіп отыр. Ертіс бойын ен жайлаған ел азаматтары ежелден көрші мемлекеттермен су қатынасын үзбеген, пайдасын көріп жүр. Бірақ бұл салада да шешім күткен мәселе көп көрінеді. Әріптесім Ақмарал Есімханованы тыңдайық. Анатолий Берестов быйыл 42-ші кеме жүзу маусымына кіріскелі отыр. Айгылы БТМ 636 теплоходтың капитан механигі сең жүріп өткен соң көршілес омбы өңіріне құрылыс материалдарын тасымалдауды бастайды. Кәсіби маман Ертістің болашағына алаңдаулы. Су жолдарын әрине дамытуға жет. Міне, былтыр алынған баржаларымыз жолға шығуға дайын. Көршілермен су қатынасы тоқтап қалса күніміз не болмақ? Ертіс өзені арқылы навигация 2 аптадан кейін ресми түрде басталады. Оның ашылуына біз тұрған атаңызға айналған кеме қатысады. Капитандар арасында Алматы деп аталып кеткен бұл көлік Омбы облысына алғашқылардың бірі болып 6000 тонна қиыршық тасты тасымалдамақ. Павлодар өзен порты былтыр жүк тасымалын 43%-ға арттырған. Нақтырақ айтқанда, Омбы облысына 140 мың тоннадан астам қиыршық тас, көмір және техникалық тұз тасымалданған. Биыл бұл көрсеткіш 160 мың тоннаға жеткізілмек. Бізде өзен арқылы маршруттар реттелген. Жүк тасымалына Ресей тарапынан ғана емес, Қытайда қызығушылық танытуда. Олар солтүстік мұзды мұхиттан, Зайсан және солтүстік теңіз арқылы Қытайға шығуды көздейді. Негізгі мәселе өзеннің тасымал көліктеріне қолайлығын сақтау. Қазақстан Ертістің табанын жиі тазартып, қажетті тереңдікті қамтып отыр. Бұл істе Ресейдің белсенділігі төмен, бірақ қызығушылық бар. Тағы бір кілтипан өзеннің әлеуетіне серпін беретін мемлекеттік бағдарлама жоқ. Жүйелі істің орайын кетіруге басты кедергі осы. Шекаралас аймақ үшін су жолдарының болуы маңызды. Ертіс өңірінен омбыға қиыршық тас, құм, тұздың тасымалданатыны тарихтан белгілі. Бұл өнімдер біздің жақта жоғары сұранысқа ие. Ал Павлодар облысына ағаш өнімдеріміз керек. Павлодар өңірінде Қазақстан Республикасының су жолдарында қажетті тереңдікті қамтамасыз етілген, бірақ Ресейдің тереңдіктері сәл біздікілерге қарағанда төменірек. Бірақ ол біздің құзыретімізге жатпайды. Сондықтан ол сұрақпен Ресей Федерацияның су жолдарымен сөйлесіп анықтау керек. Мына жаққа біздің территорияға кіреміз дейді. 30-40 метрде. Мына жерде біздің темір жол жолдары жатыр. Ол темір жолдар мына үлкен кемелерді үстіне шығарып, судан шығарып, мына жерден жөндеу жұмыстарын жасайды. Ерте мына кісілер мына жақтан кіретін жағдайда біз жерімізді берсек, бұл жерде мынандай үлкен кемелерді біз кіргізе алмаймыз. Еліміз бойынша жалғыз кеме жөндеу зауыты Павлодарда. Кәсіпорын жұмысы инвестор келгелі қайта жанданды, жаңғырту жүргізілді. Бірнеше жылда 50 ірі кеме жөнделіп, өзенге шығарылды. Алайда мамандар жабырқаулы. Себебі жер мәселесінің шешілмей осалдарынан ұжым 3 есе қысқарып қалыпты. Шешімдер жол жағдайлары, сосын тағы жер мәселесі шешілетін болса, штатымыз үлкейтін неміз бар. Жағдайымыз. Екінші тараптың айтары өз уәжі бар. Жекеменшік иелері кеме құрастыру зауыты орнасқан жер учаскесінің бір бөлігін бірнеше жыл бұрын сатып алған. Жөндеу зауыты бізге тиесілі жер учаскесін пайдаланып келген. Қолда құжаттар бар. Кәсіпорын басшылығы кезінде өзгенің иелігіндегі жер учаскесінде орналасқан. Біздің еш кінәміз жоқ. Тағы бір инвестор өзен жағасындағы сұлу табиғатқа туристерді көптеп тартуға ден қойған. Мәселен, өткен жылы жергілікті өзен вокзалы 250 мың адамға қызмет көрсеткен. Ал облыста ірілі-ұсақты су көлігінің саны 2,5 мыңнан асқан. Айта кетейік, былтыр Ертіс арқылы Павлодарға оңтүстік Кореядан солтүстік су жол арқылы алғаш рет жүк тасымалданды. Жоғары технологиялы реакторлар теңіз асып Каменский мүйісінен өзен баржаларына тиелді. Бұл өзеннің әлеуетін паш ететін жалғыз мысал емес. Ортақ бағдарлама енгізілсе, су қатынасы өркендей бермек.
Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий. Қорытынды жаңалықтар Павлодар облысынан. Қарағанды облысындағы Саран шахтасында болған апатқа участок басшысы мен екі машинист кінәлі. Оларға еңбек қауіпсіздік ережелерін бұзды деген айып тағылып отыр. Қаралы оқиғаны 5 ай бойы жіті зерттеген облыстық прокуратура қылмыстық істі сотқа жіберді. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың қараша айында Саран шахтасында төтенше жағдай болды. Кеншілерді тасуға арналған аспалы жолдың тросы үзіліп кетіп, ауысымдағы 12 адамның 9-ы зардап шеккен еді. Оның үшеуі оқиға орнында мерт болса, тағы бір кенші ауруханада көз жұмды. Ал 5 жұмыскер түрлі деңгейде дене жарақаттарын алған болатын. Енді еліміздің қылмыстық заңына сәйкес айыпталып отырған участок басшысы мен екі машинист 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Оның үстіне бұл баппен сотталғандар рақымшылыққа ілікпейді. Оңтүстік Қазақстан облысында нұрлы жер бағдарламасы бойынша бүтін бір жаңа мөлтек аудан бой көтеріп жатыр. Арыс өзенінің жағасынан орын тепкен Наурыз, оңтүстік Отырар шағын аудандарына 10 мыңнан аса тұрғындар қоныстанады. Қазір инфрақұрылым жұмыстары аяқталуға жақын, жол салынып, су тартылып, халыққа қажетті жарық та әкелінген. Бұл жұмыстарға қазынадан 1 миллиард 781 миллион теңге бөлінген. Қанат Жүнісбеков әрі қарай. Сәкен Сәлімбек Отырар мөлтек ауданына алғаш көшіп келгендердің бірі. Ол кезде үй тұрмақ көші жоқ болатын. Ауыз суды тасып ішіп, электр жарығы болмай. Шаммен күнелткен күндер де болған. Ал қазір бәрі артта қалды дейді елді мекен тұрғыны. Біз келген уақытта бұл жерде ешқандай елді мекен болмаған. Суды шелекпен тасып ішек. Қазір иншалла суда келіп тұр. Мынау жолымыз жаңарып, свет те жаңарып, мынау ел боп қауым болып жатырмыз. Қазір үш мөлтек ауданда жұмыс қарқын алған. 27 шақырым жол салынып, толығымен электр бағаналар тартылған. Әр нысанда 20 адамнан еңбек етуде. Өткен жылға бөлінген 400 миллион теңге толығымен игеріліпті. Отырар мөлтек ауданының жұмысын мамыр айында аяқтау ойда бар, толығымен. Ал Наурыз оңтүстік мөлтек аудандарын жаз айының соңымен күзде аяқтаймыз инфрақұрылымын. Жұмыс үш жерде де бірдей жүргізілгенімен, кей кездері жердің ыңғайына қарауға тура келеді. Арыс өңірінің халқы 75 мыңға жуықтайды. Қалада мыңнан астам адам жер кезегінде тұрса, баспанадан үмітті азаматтар саны 937-ні құрайды. Ал жаңа мөлтек ауданының салынуы осы тізімді азайтуға сеп болмақ. Мөлтек ауданда жалпы бас жоспарды бекіткен кезде жаңағы балабақшаға, балалардың мектептеріне және спорт алаңшаларына орын қалдырылып кетті. Алдағы уақытта сол жұмыстарды атқаратын боламыз. Биылғы жылы солардың жобалық сметалық құжаттамаларын дайындап жатырмыз. Негізі 18-19 жылдары қамтылатын болады. 9 жолдың торабы саналатын Арыс десе, әуелі темір жолшылар қаласы ойға оралады. Ал Шойын жол қашанда ел экономикасының күре тамыры. Ал шағын шаһардың жұмысы мұнымен аяқталмайды. Жыл аяғына дейін тоз-тоз шыққан көше жөнделіп, көп қабатты тұрғын үй салынбақ. Қанат Жүнісбек, Нұрбек Байбосынов, Нұрмахан Мұсатов, қорытынды жаңалықтар оңтүстік Қазақстан облысынан. Өскемен қаласындағы автокөлік жолдарын жөндеуге биыл 9 миллиард теңге бөлінді. Алайда жол жөндеу жұмыстары жоспарланған уақыттан кешігетін түрі бар. Себебі құрылыстың жобалық сметалық құжаттары әлі дайын емес. Қаражат қаңтар айында толық бөлініп, тендерде сол кезде өткен. Міндеттерін немқұрайлы атқарған жобалаушы мекемелерді облыс әкімі Даниал Ахметов сынтезіне алды. Егер облыс орталығында жол жөндеу жұмыстары кестеге сай басталып, межелеген мерзімде аяқталмаса, қатаң жазаға тартылатындығын ескертті. Вот такие у нас с вами проектанты, которые должны были к 28-му. Жобалауға қажет келісімшарт құжаттар қаңтардың 28-інде берілуі тиіс болатын. Ал бүгінге дейін бірде-бір жобалаушы мердігер мекеме бұл міндетті орындаған жоқ. Тіпті әрбір мердігер мекеме мен өзім жеке-жеке кеңес өткіздім. Міне арада 4 ай өтсе де әлі бірде-бір құжат дайын емес. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.